Армсвермен эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары Шәрияші мен Әлия Шермағамбет. Мемлекет басшысы ресми сапармен Сербияға барды. Белградта Қасым Жомарт Тоқаев жоғары деңгейдегі келіссөздер өткізеді. Осы елдің президенттері саяси, сауда экономика, көлік логистика және мәдени-гуманитарлық салалардағы өзара ынтымақтастық перспективаларын талқылайды. Оған қоса бірқатар келісімге қол қойылмақ. Сөйтіп Сербия сапарынан не күтеміз? Оны тілшіміз Бекзат Аманов баяндасын. Қазақ-серб серіктестігі тереңнен тамыр тартады. Дунай мен Сава өзендерінің тоғысында орналасқан халық 15-ші ғасырдан бастап Орталық Азиямен қатынаста болған. Балқан түбегімен бізде сауда-саттық байланыстырады. Тіпті кейінгі тарихымыз да ұқсас. Белград та тәуелсіздігі 1991 жылы алды. Көп замай бір жылдан кейін қос мемлекет дипломатиялық қарым-қатынас орнатты. Енді осы ынтымақтастықтың аясын кеңейтуге зор мүмкіндік туып тұр. Сербияның экономикасы ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіпке негізделген. Көлік логистика саласындағы әлеуеті де мол. Демек, орта дәлізді дамытуға ықпал ететін бірден-бір мемлекет. Екі елдің тауар айналымы биыл 70 миллион долларға жуықтады. Қазақстан 10 миллион доллардың тауарын сатты, ал импорт 60 миллион долларға жуық. Біз негізінен минерал араластың айтқыштар, пропилен полимерлері және мақта жеткіземіз. Ал Белградтан қағаз, картон сынды өнімдер аламыз. Объемы небольшие. Сауда-саттық көлемі салыстырмалы түрде аз болу мүмкін. Дегенмен оны ұлғайтудың әлеуеті мол. Қазақстанда екі ел бірлескен 11 жоба жұмыс істеп жатыр. Серптердің қатысуымен 47 компания кәсібін дөңгелетуде. Олар сауда автомобиль, ғылыми техникалық қызмет және құрылыс сияқты салаларда белсенді. Біздің инвестициялық климат кейінгі кездері жақсарып келеді. Сол үшін ақша тартудың да орайы түсіп тұр. Екі ел әлі көп салада ынтымақтаса алады. Әлеуетті бағыттың бірі көлік логистика. Қазақстан Транскаспий бағытын дамытуға ден қойып жатқаны баршаға аян. Бұл дәліздің тауар өткізу қабілетін ұлғайтуда Сербия үлкен рөл атқарады. Сербия Еуроодақпен де, Еуразия одақпен де тығыз байланысты. Сонысымен Қазақстан үшін маңызды ел саналады. Бұл тұрғыда көлік логистикалық бағыты дамытудың орайы түсіп тұр. Тауар экспорты орта дәліз арқылы тікелей Белградтан өтуі мүмкін. Бұл жерде Сербия маңызды рөл атқарады. Экономика ғана емес, ғылым саласындағы серіктестіктен де аларымыз мол. Қазірдің өзінде ауыз толтырып айтарлық жетістіктер бар. Соның бірі жоғары өнім шығаратын жүгерінің жаңа сортын шығару. Екі тараптың тиімді жұмысы нәтижесінде Қазақстанда өсетін өнім отандық нарықтың 85% жауып отыр. Оған қоса Қырғызстан мен Ресейге сатылады. Потенциал очень хороший. Қазақстанның ауыл шаруашылығындағы әлеуеті мол. Оның жер көлемі Сербиядан 22 есе үлкен. Қазба байлықтардың да қоры қонды. 2007 жылдан бастап соя өсіруді қолға алдық. Бұл да маңызды бастамаға айналды. Президенттің сапары осы серіктестікке серпін беру керек. Көлемді келіссөздер күтіліп отыр. Сарапшылардың айтуынша сауда экономика ғана емес, мәдени байланыста беки түседі. Бекзат Аманов, президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезет. Мәскеуде жетекші қазақстандық және ресейлік бұқаралық ақпарат құралдары басшыларының қатысуымен екі күндік медиа форум өтіп жатыр. Қазақстан делегациясы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин бастап барды. Делегация құрамында парламент мәжілісінің депутаттары мен сыртқы істер министрлігінің өкілдері бар. Тараптар Қазақстан мен Ресей арасындағы стратегиялық серіктестіктің қазіргі жағдайы мен келешегін талқылады. Медиафорум Ресей президенті Владимир Путиннің Қазақстанға мемлекеттік сапарының алдында өтіп жатыр. Ерлан Қарин бұл сапар екі жақты қарым-қатынасты нығайтудағы маңызды оқиғаға айналатынын атап өтті. Біз экономиканың өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, көлік, инфрақұрылым, энергетика секілді барлық дерлік саласында ынтымақтастық орнаттық. Қазақстан мен Ресей арасында мәдени-гуманитарлық байланыстар жоспарлы түрде дамып жатыр. Ғылым, жоғары білім, мәдениет пен өнер саласындағы ынтымақтастығымыз нығайып келеді. Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков Қазақстан мен Ресей арасындағы стратегиялық серіктестік туралы да еске салды. Общее прошлое, настоящее. Бізді ортақ тарих байланыстырады. Болашағымыз өзара тиімді сипатқа ие. Ол екі ел халқының игілігі үшін өзара тиімді және ортақ одақтастықты түсіну негізінде құрылған. Біз екі президентіміздің ортақ болашақ туралы көзқарасы негізінде бір арнада келе жатырмыз. Одақтас мемлекет Қазақстанда болып жатқан бүкіл ақпаратқа жіті мән береміз.
Қазақстан мен Ресейдің жетекші бұқаралық ақпарат құралдарының басшылары Лотан соғысы жеңісінің 80 жылдығын атап өту аясындағы іс-шаралардың дайындығын талқылады. Ерлан Қарин Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Атыраудағы ұлттық құрылтай кезінде бұл маңызды мерейтойға дайындалу қажеттігі туралы айтқанын еске салды. ТАСС, обладая огромным архивом. ТАСС агенттігінде әскери заманның мұрағат суреттері өте көп. Біз Қазақстанда жеңістің 80 жылдығын атап өту үшін қажеттінің бәрін тегін беруге дайынбыз. Біз көмек көрсетеміз. Бұл бәрімізге ортақ дүние. Өйткені сол жеңіске бірге жеттік. Кездесу қатысушылары келесі Ресей-Қазақстан медиа форумын біздің елде өткізуге келісті. Жұлдыз Атагелдиева, Дана Нұржан Шахзодгамиров, Ресей 24 кезет. Биылғы жиын терімде ел бойынша 26,7 миллион тонна астық жиналды. Бұл кейінгі 10 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Саланың тұрақты өсімін қамтамасыз ету үшін үкімет алдындағы мақсат міндеттерді мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің бірінші форумында нақты атап көрсетті. Осы тапсырмаларды іске асыру шаралары премьер-министр Олжас Бектеновтің төрағалығымен үкімет отырысында қаралды. Жиын барысында айтылған негізгі мәселелер жайлы тілшіміз Қуандық Танабас дәл қазір тікелей эфирде баяндап береді. Қайырлы күн. Үкіметте осы аграрлық сала қатысты қандай мәселелер көтеріліп жатқанын білгіміз келеді өзіңізден. Қайырлы күн. Ауыл шаруашылығы еңбеккерлердің осы бірінші форумында президент шаруаларды толғандырған бірқатар мәселелерді айтқан болатын. Бүгінгі үкімет отырысында мемлекет басшысының осы тапсырмаларын орындау шаралары кеңінен талқыланды. Айта кетелік, агроөнеркәсіп кешенін қаржыландыру елімізде ақсап тұрған саланың бірі еді. Жыл сайын осы төлемдерді кешіктіру салдарынан шаруалар егін егу барысында көп қиындықты бастан өткеретін. Сондықтан президенттің тапсырмасы бойынша көктемгі егіс жұмыстарына бөлінетін жеңілдетілген несие биылғы желтоқсан айынан бастап берілетін болады. Олжас Бектенов бұл шараларды бірінші желтоқсаннан бастап кешіктірмей қолға алуды тапсырды. Сондықтан ауыл шаруашылығы министрлігімен Байтерек холдингі тез арада осы өтінімдердің пулын жинақтап, бірінші желтоқсаннан бастап қаржыландыру жұмыстарына кірісулері қажет. Жалпы жиналған түсімнің сақталуын қамтамасыз ету үшін бірқатар шаралар қазіргенде қабылданып жатыр. Мысалы, элеваторлар бүгінгі таңда 43% жүктелген екен. Элеваторлардың осы тәулік бойы жұмыс істеуі қамтамасыз етілді. Тағы бір айта кетелігі, ауыл шаруашылығы министрлігі 2025 жылғы көктемгі егіс жұмыстарына 700 миллиард теңге бөлуді жоспарлап отыр. Бұл рекордтық көрсеткіш көлеміндегі сома. Президенттің енді тағы бір тапсырмасы қайта өңделген өнім үлесін 70%-ға дейін жеткізу. Осы орайда 2027 жылға дейін осы агресекторда жалпы құны шамамен 2,13 триллион болатын, 700-ден астам жоба іске асырылатын болады. Сондықтан да осы өңір әкімдердің барлығына бұл жобалардың орындалуын қатаң сақтап, олардың барлығын бақылауда ұстауды тапсырды және сүйемелдеп отыру қажет деді. Жалпы осы бүгінгі үкімет отырысында сондай-ақ балаларды сапалы өніммен қамтамасыз ету, бұл бағытта ауыл шаруашылығы кәсіпорындарымен серіктестік құру жайлары пысықталды. Әлия, мендегі ақпарат әзірге осындай. Жақсы, Қуандық, рахмет сізге, ақпаратыңызға көп жалғастырамыз. Сарапшылардың болжам бойынша 2-3 жылда литийге сұраныс екесе артады. Литий электр батареяларын жасауда қолданылады. Ал батареялар үшін қажет тағы бір элемент кобальттың құны 70%-ға қымбаттауы мүмкін. Қазақстан бұл металдарға бай, ендігі міндеті осы барды ұқсады. Президент былтырғы жолдауында қол қусырып қарап отыратын уақыт өткенін айтқан. 2026 жылға қарай 2 миллион шаршы шақырымнан астам аумақты барлауды және өндіріс қарқынын арттыруды тапсырды. Тапсырманың орындалу барысы үкіметте қаралды. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің мәліметіне сүйенсек, қазір елде бериллий, скандий өндіретін зауыт жұмыс істеп тұр. Тантал мен ниобий өндіретін жаһандағы алып 4 өндірістің бірі бізде орналасқан. Сонымен қатар жақында Алматы облысында вольфрамды қайта өңдейтін алғашқы зауыт ашылды. Бұл зауыт құрамындағы вольфрам үлесі 65%-ға жететін концентрат шығарады.
Еліміздің металлургия зауыттарында висмут, селен және теллюрит өндірлі. Алюминий тотығынан галли, полиметал шикізатынан индия алу технологиясы бар. Бірінші ғарышада Алматы облысындағы Бұғыты кен орнында вольфрам концентрат өндірісі іске қосылды. Бұл отандық тауген өндіріс үшін тарихи оқиға. Ол еліміздің әлемдік сирек металдар нарығындағы позициясын ғайтады. Зауыт өндірістік қуатына шыққанда 3,3 миллион тонна кен қайталын дейді. Жобаға 350 миллион ақш доллар көлемінде инвестиция тартылды. Мыңға жуық адам жұмыс істейтін болады. Биылдан бастап елде марганец сульфаты моногидраты шығарылады. Қазір әлемдік нарықтың 5% отандық өндірушілер иелігінде. Сонымен қатар сары тоған кен орындарының бірінен графит кен концентратын өндіру жоспар бар. Бұдан бөлек неміс компаниясымен бірлесіп литий кен орындарын игеру бойынша жобалар қолға алынды. Ал оңтүстік Корея компаниясы Шығыс Қазақстан облысындағы литий қорын барлау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Алдағы 4-5 жыл ішінде литий катодын, никель және кобальт өндіретін 5 сауыт ашылады. Қазіргі таңда оңтүстік кореялық компания елдегі литий қорын зерттеп жатыр. Осыдан кейін біз литий силикат минералын және литий катодын да өндіруді жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ біз әлемдегі жоғары сапалы марганец катодының 5% шығарамыз. Келесі жылы көптен күткен екі жоба арқылы бұл үлесті 11 немесе 12%-ға жеткізуді көздеп отырмыз. Қазақстан маңызды минералдар мен металдарды жеткізу бойынша жаһандық тізбектің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге дайын. Бұл туралы жақында ақштың сауда миссиясымен кездескен өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев мәлімдеді. Министрдің айтуынша, біздің елде бұл үшін барлық қажеттілік шарттар бар, яғни минералдық шикізат базасы, инфрақұрылым және адами капитал жеткілікті. Қазақстандық өндірушілердің аса қажет шикізат тізімін ұлғайтуға мүмкіндігі зор екенін атап өтті министр. Қазақстан ақштың маңызды шикізаттар тізіміндегі 50 элементтің 21-ін және Еуропалық одақ тізіміндегі 34 элементтің 19-ын жеткізе алады. Кез келген ел маңызды шикізаттардың мұндай үлкен тізімін қамтамасыз ете алмайды. Олар көбіне маманданған бірнеше элементті ғана өндіреді. Ал Қазақстан осы элементтермен ғана шектелмейтінін атап өткім келеді. Елде басқа да пайдалы қазба кен орындары бар. Сондықтан келешекте маңызды шикізаттар тізімін ұлғайтуға мүмкіндік зор. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі ұсынған ақпарат бойынша елде 100-ден астам сирек метал кен орны анықталды. Қазір 2 миллион тоннадан астам вольфрам, 1 миллион тонна молибден мен 227 мың тоннаға жуық литий барланды. Сондай-ақ жер қойнауында тантал, ниоби, берилли сынды металдардың мол қоры бар. Түркістан облысында 52 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Биыл игерілмей жатқан немесе заңсыз пайдаланылған ауыл шаруашылығы мақсатындағы 60 мың гектар жер учаскесін ортақ меншікке қайтару жоспарланған еді. Кей ауданда жұмыс жүйелі жүргізілмей, салдарынан жоспар толық орындалмаған. Жауаптылар бұл туралы облыс әкімдігі жиында айтты. Облыстық жер қатынастар басқармасы басшысының мәліметінше, былтырғы жылдың басында жайылым тапшылығы 2 миллион 122 мың гектар болса, биыл қайтарылған жер есебінен 608 мың гектарға дейін төмендеген. Қазіргі таңда өзекімен қайтарылған жердің көлемі 36100, сот тәртібімен 5-3 мың гектар, иесіз мүлік ретінде есепке алынғаны 1100 гектар, келісімшартты бұзу арқылы 9-3 мың гектар жер. Енді жекелеген аудандар бойынша Бәйдібек, Сарағаш, Түлкібас, Созақ аудандарда жылдың аяғына дейін толық жерді қайтару жұмыстарын жүргізу керек. Нақты қайтарылған жерді аудан әкімінің қаулысымен, болмаса ауыл әкімінің қаулысымен бізге бекітіп беру керек. Сонда біз есепке алып, министрлікке ұсынатын боламыз. Елде жылқы шаруашылығы және жем-шөп өндіру ғылыми зерттеу институты ашылды. Бұл туралы жақында мемлекет басшысы үкіметке арнайы тапсырма берген болатын. Мекеме ұлттық ғылыми білім беру орталығының құрамында болады. Жаңа институт асыл тұқымды жылқы сапасын жақсартып, оны сыртқы нарыққа шығару бағытында жұмыс істейді. Алдағы 5 жылда асыл тұқымды жылқы санын 6-7% арттыру көзделіп отыр. Жергілікті Қостанай, Адай және Соғымға арналған мұғалжар, жәбеш, күшім генотиптерін көбейту жұмыстары белсенді жүргізіледі. Ол үшін жылқының түрлі генетикалық топтары туралы ақпарат сақтайтын деректер қоры мен эмбриондар банкі құрылады. Сондай-ақ биелерді қолдан ұрықтандыру, зертханалық пункт салу, арнайы жылқы өсіруші мамандарды дайындау жоспарда тұр. Бұл бағытта отандық ғалымдар, шетелдік ғылыми зерттеу орталықтары, университеттермен бірлесе жұмыс істейді.
36 отандасымыз елдегі автосалондардан 500 миллион тенгеден астам ақша өндіріп алды. Олардың сатып алған жаңа көліктері сыр беріп, айдан аспай ақау шыққан. Сөйтіп, зауыттан бұзылып шыққан темір тұлпарларды қайта өткізген. Әрине, мұндайда дау-дамай туындайды. Арағайындыққа көнбеген тараптардың мәселесін ақыры сот шешіп берген жағдайлар да бар. Әріптесім Шернияз Жалғасбекұлы баяндасын. Бұл астаналық тұрғын Данияр Таспулатұлы бір жыл бұрын 20 миллион теңгеге Қытай көлігін сатып алған. Алайда айдан аспай жатып жап жаңа темір тұлпардан ақау шыққан. Сөйтіп ол ақауды автокомпанияға көрсеткенімен сатқан тарап түрлі сылтау айтқан. Ақыры сотқа жүгінген, даулап жүріп, дилерден берген ақшамды өндіріп алдым дейді ол. 2023 жылы мен автокөлік алған едім. Қытайдың автокөлігі Джили Манжара деген. Ол алған бетте 10 күннен кейін ақаулықтар басталды. Сөйтіп мен звандадым оларға. Осында мониторымдан өшіп қала береді, пешті қосалмайым. Есік терезесі самопроизволын ашып жауыла береді деп. Олар енді айтты, әкеліңіз көрейік деп. Но проблема шешілген жоқ. Сосын соттасуға тура келді. Иә, автосалондардағы көліктің бәрі жаңа. Алайда түгел зауыттан ақаусыз шықты деу қиын. Себебі кейінгі кездері көлігіне көңілі толмай, сатушылармен соттасатындар көбейген. Бір ғана Астананың өзінде жыл басынан бері 7 адам жауаптыларға жүгінген екен. Оларға 90 миллион теңге қаржы қайтарылған. 2024 жылдың басынан бастап департаментке 4000-нан астам азаматтар арыздармен жүгінді. Сол осы жылдың қорытындысы бойынша 270 миллионға жуық қаржы, кәсіпкерлерден қаржы өндірілді тікелей департаменттің қатысуымен. Соңғы кездері өкінішке орай көлік алушылардан арыздар келіп түсіп жатады. Оның ішінде жеті көлік иесіне 90 миллионнан астам ақша өндірілді. Оның бірден бір себебі зауыттан шыққан көліктің тиісті жағдайдағы, тиісті деңгейдегі сапасы төмендігінен. Бұл біз білген бірлі екілі мысал. Көлігінің кемшілігіне көз жұмып жүргендердің нақты саны белгісіз. Өйткені жұрттың көбі көнбіс, компаниялармен дауласып жүруге құлықсыз. Себебі сот ұзаққа созылады. Тұтынушы материалдық шығындармен қатар моралдық зиянды да талап етуге әбден болады. Бұл заң бойынша көзделген. Оның сомасын мысалға кәсіпкер мен тұтынушы өзара келісе алмаса, әрине ол соттың шешімімен өндіріледі. Биылдыққа бас аяғы 130 мыңнан астам су жаңа көлік сатылды. Оның 53 мыңы Корей, 43 мыңы Қытай көлігі. Сондай ақ 22 мың өзбек, 8 мыңнан астам Жапон автомобилі саудаланды. Шерния Жалғасбекова, Өрден Жарқын, 24 кезет. Хизболла Израильдің солтүстігі мен орталығына 100-ден астам зымыран атып, бір адам қаза тапты. Тағы 15 кісі зардап шеккен. Бұл туралы Израиль құтқару қызметі хабарлады. Олардың айтуынша, соққы тұрғын үйге дөп тиген. Жарақат алғандар шұғыл ауруханаға жеткізілді. Израиль мен Ливан арасындағы текетірес қыркүйекте Ливанның бірнеше аймағын жаппай атқылаудан кейін күшейе түскен. Ал Хизболла әскерінің қолынан осы уақытқа дейін 77 израильдік қаза тапқан. Құрбандар ішінде сарбаздар да бар. Израиль Бейрутты бомбалап, құрбандар қатары 5 адамға жетті. Тағы 24 кісі зардап шеккен. Атқылау салдарынан Біріккен ұлттар ұйымы штаб пәтері, Ливан парламенті мен премьер-министрдің кеңсесі жақын орналасқан тұрғын үй соққыға ұшыраған. Израиль қорғаныс күші мұнай Хизболланың солтүстік және орталық Израильді атқылауына қарсы қарымтаны қайтару операциясы деп түсіндірді. Олардың айтуынша, Хизболла қозғалысы Израильді 100-ден астам зымыранмен атқылаған. Ливан денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сәйкес, осы уақытқа дейін қақтығыстан 3500-ден астам ливандық қаза тапқан, тағы 15 мыңдай кісі зардап шеккен. Израиль Газа секторының оңтүстігін әуеден атқылап 8 адам қайтыс болды. Құрбандардың екеуі бала. Хамас ұйымы қорғаныс күштерінің мәліметіне сәйкес, соққы Хан Юнис қаласында босқындар қоныстанған уақытша лагерге жасалған. Израиль әскері бейбіт тұрғындардың өліміне Хамас қозғалысын кінәлады. Олардың айтуынша, ұйым әскері жергілікті халық арасында жасырынып отыр. Былтырғы қазан айынан бері Израильдің Газа секторына жасаған шабуылынан 43800-ден астам палестиналық қаза тапты.
Ливан мен Хизбулла қозғалсы Израиль мен бітімге келу туралы Ақштың сұнысына келісті. Ливан парламентінің өкілі Али Хасан Халил Рейтер агентіне осылай деп хабарлаған. Оның айтуынша, ұйым Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қарарын толық сақтап, қақтығысты тоқтатуға келісім берді. Бірақ бастаманың қаншалықты сәтті жүзеге асатыны Израильге байланысты. Тиісті келіссөз жүргізілсе де, Израиль атысты тоқтатпауы мүмкін дейді ол. Израиль бұған қатысты мәлімдеме жасаған жоқ, бірақ кейінгі бірнеше күнде Бейрут пен оның маңындағы бірнеше ауданды бомбылауды күшейтті. Бітім келісім 15 желтоқсанға дейін күшіне енуі мүмкін. Филиппинде Мани тайфунынан 8 адам көз жұмды. Бұл осымен кейінгі бір айда соққан 6-шы дауыл. Лусон арқылы су тасқыны мен лай көшкіні жүрді. Рейтер агенттігінің хабарлауынша 1 миллионнан астам тұрғын қауіпсіз жаққа көшірілген. Супер тайфун электр желілерін үзіп, үйлерді шайып, ағаштарды опырып, инфрақұрылымға үлкен нұқсан келтірген. Мектептер жабылып, әуе рейстері кейінге шегерілді. Белгі өкілдерінің мәлімдеуінше, Мани мен оның алдындағы 2 дауылдан 1 миллионнан астам адам зардап шекті. Шамамен 7000 аралдан құралған Филиппинде жыл сайын 20 тайфунмен дауыл соғады. Нигерияда маймыл шешегіне қарсы вакцинация науқаны басталды. Екпені алдымен медицина қызметкерлері салдырды. Алғашқы күні 30 адам жұқпаға қарсы егілді. Вакцина дозасының алғашқы бөлігін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тапсырмасымен ақ тамыз айында аймаққа жеткізген. Осы айда тағы 900 мыңға жуық екпе жетті. Егу науқанының алғашқы кезеңі 10 күнге жалғасады. Вакцинация құрлықтағы бірнеше елде қатар жүргізіледі. Нигерияда жыл басынан бері маймыл шешегінің 94 жағдайы тіркелген. Түркияда шақалақ саудалап пайда таппақ болған қылмыстық топ ісі бойынша сот процесі басталды. Олардың әрекеті бүкіл елді дүр сілкіндіріп, қоғамда дүрбелең туғызды. Атышулы іс бойынша медицина қызметкерлерінен құралған қылмыстық топқа бірнеше айып тағылып отыр. Ақ халаттылардың заңсыз әрекетінен бейкүнә сәбилер көз жұмған. Түркиядағы тілшімізді тыңдайық. Түркия бас прокуратурасының мәліметі бойынша жаңа туған сәбилер әсіресе қарқынды терапияға мұқтаж болғандар. Мемлекет тарапынан қаржыландырылатын білікті медициналық мекемелерге жіберілмей, жеке ауруханаларға ауыстырылған. Бұл клиникалар қылмыстық топпен бірігіп, балаларды жеке пайда табу үшін пайдаланған. Тергеу барысында көптеген сәбидің осылай ажал құшқаны анықталды. Кей балалар ұзақ уақытқа ауруханаға жатқызылған. Ал кейбіреуіне қарқынды терапия мүлдем қажет болмаса да, оларды жансақтау бөліміне орналастырған. Ауруханаға барғанымызда олар баланың жағдайы ауыр деді. Сейсенбіде барғанымызда баламның қайтыс болғанын айтты. Олар бізге медициналық есеп берді. Онда баланың табиғи себептерден қайтыс болғаны жазылған. Бірақ шын мәнінде бұл олай емес екен. Біз тек өткен айда жағдайдың шын мәнінде басқаша болғанын білдік. Мен әділдіктің орнағанын қалайым. Мен бұл баламды 8 жыл бойы емделіп, әрең дүниеге келтірген едім. 2019-да доғды. Ұлым 2019 жылдың 25 шілдесінде дүниеге келді. Ол 19 күн бойы инкубаторда түрлі диагнозбен жатты. Бізге эпилепсия, нейрологиялық мәселелер бар деді. Содан кейін 19 күні олар миына шунт қоюымыз керек деп айтты. Біз оны ауруханадан шығарып алдық. Себебі диагноздар қайта-қайта өзгерді. Бірақ ол 19 күн бойы нейрологиялық дәрілер қабылдағандықтан қазір кеш дамып жатыр. Кеш жүрді, әлі де сөйлей алмайды. Сондықтан біз тергеу жүргізу үшін өтініш бердік. Және әділдік іздеп осында келдік. Жалп алғанда 47 адама қатысты іс қозғалған, оның 22-сі қамауда. Айыпталушылардың ішінде дәрігерлер, медбикелер, медициналық мекеме қызметкерлері және бірқатар жеке ауруханалардың өкілдері бар. Олардың барлығына жалпы есеппен 582 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындау талап етілуде. Сонымен қатар сот процесіне қатысты 19 жеке аурухана да жауапқа тартылуда. Жағдайы қатысты сот алдында наразылық шеруін ұйымдастырған оппозициялық партия өкілдері қылмыстық топты қолдағандардың жауапқа тартылуы керек екенін атап өтті. Олар мемлекеттік қызметкерлер, әсіресе денсаулық сақтау министрлігі бұл оқиғаға тікелей жауапты деп отыр. Денсаулық сақтау министрі сол кездегі облыстық денсаулық сақтау директоры тексеріс жүргізбегендер, міндетін орындамағандар, оларға көп ақша төлегендер және бұл қылмыстық топты қолдағандардың бәрі бірінші кезекте кінәлі. Тергеу аясында Стамбул мен Текирдақта 10 аурухананың лицензиясы қайтарып алынды. Ел президенті Реджеп Тайып Ердоған жағдайды жіті бақылауға алғанын айтып, оппозициялық топтарды оқиғаны саясиландырмауға шақырды. Масум бебектерін женазесі
Бейкіна сәбилердің жаназасы мен олардың отбасының қайғыс арқылы саясат жүргізу, бұл ар намысқа сызат түсіруден басқа еш нәрсе емес. Бір топ арсыздың кесірінен дәрігер, медбике, акушер, аурухана қызметкерлері, техникалық мамандар, ассистенттер мен профессорлар, шамамен 1,5 миллион адам жұмыс істейтін денсаулық сақтау саласын ешкім күмәнді жағдайға түсіре алмайды. Материалдық пайда табуды мақсат еткен бұл қаныпезерлердің, пәк сәбилердің өмірімен ойнағандардың қайтадан күн жарғын көрмеу үшін мен президент ретінде бұл мәселені тікелей бақылап отырамын. Біз Саулық Бақанлығы ве Саулық Шалышанлары оларак. Біз Денсаулық Сақтау Министерлігі мен Денсаулық Сақтау қызметкерлері бұл істі жаңа туған сәбилердің дұшпандар деп қана емес, сондай-ақ оларды адамгершілікті аяққа таптаған топтар деп атаймыз. Біз оларды шірген жұмыртқалар деп атаймыз. Себебі біз бұлардың адамдық қасиеті жоқ екенін, тіпті Денсаулық Сақтау мамандары болудан да алыс екенін білеміз. Біз осындай топтарға қарсы үзбей күрес жүргізіп келеміз және бұл күресті болашақта да жалғастырамыз. Тергеу барысында қылмысты ұйымдастырушылар, дәрігерлер Фырат Сары мен Илкер Гөненге 10 айып тағылып, жалпы алғанда 582 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылуда. Оларға қасақана кісі өлтіру, ұйымдасқан алаяқтық, қылмыс жасау мақсатында ұйым құру, жалған құжаттар жасау және басқа да қылмыстар бойынша бірнеше айып тағылған. Мерейт Қанаға 24 кезет. Климаттың өзгеруі білім беру саласына кері әсер етіп отыр. Өткені кейінгі 2 жылда 400 миллион бала мектепке бара алмаған. Тиісті мәліметті ЮНИСЕФ өкілдері жариетті. Табиғат апатынан зардап шеккен балалардың 43% күйзеліске ұшырап жатады екен. Бірақ ең сорақысы бұл проблеманы шешуге жөнді көңілі бөлінбейді. Мысалы, климаттың өзгеруімен күреске арналған ақшаның 2,5% ғана жасөспірімдер мәселесін шешуге жаратылады. Мектепте ұялы телефон қолдануға шектеу енгізген елдер көбейіп келеді. Өйткені осы құрылғының кесірінен балалардың оқуға деген ынтасы төмендеп кеткен. Мамандар гаджеттердің оқушылардың денсаулығы мен психикалық жағдайына және ұйқысына кері әсері барын айтады. Францияда 2018 жылдан бері мектеп аумағында гаджеттерді қолдануға болмайды. Енді биылғы оқу жылынан бастап оларды ұстауға да рұқсат жоқ. Оқушылар телефон, ақылды сағат пен планшеттерді білім беру мекемесіне кіргенде бірден шкафқа салып кету керек. Бұл пилоттық жоба. Әзірге 200 мектепте енгізілген. Жоба тиімділігін көрсетсе, келер жылдың басынан барлығы да тиісті талапқа бағынатын болады. Ал Грекияда биылғы оқу жылынан бастап балалар телефондарын сөмкесінен шығармау керек. Ережеге бағынбағандар бір күнге сабақтан шеттетіледі. Бұл жергілікті білім беру министрлігінің кибербуллингпен күрес саясатының бір бөлігі. Биыл көктемде мұнда сыныптастарын суреткене видеоға түсіріп, оны мазақ етіп интернетке салған үшін оқушыны мектептен шығару туралы ереже күшіне енген. Ақштың 14 штатында мектепте телефон қолдануға қатысты шектеу бар. Жақында Калифорния губернаторы да мектептерде смартфондарды қолдануға тыйым салатын заңға қол қойды. Оған 6 миллион оқушы бағынады. Калифорниядан бөлек Ақштың тағы 13 штатында гаджеттерді қолдану бойынша шектеулер бар. Билік дегенмен бұл оқу процесінде балалар мүлде цифрлық құрылғыларды қолданбайды деген сөз емес дейді. Шектеу тек телефондарға қатысты. Жұлдыз Атагелдиева 24 кезі. Солтүстік Қазақстан облысында 5000-ға жуық бала арнайы және инклюзивті біліммен қамтылған. Балабақшалар мен мектептерде қосымша қолдау кабинет ашылды. Бұл мүгедектігі бар оқушылардың ортаға тез бейімделіп кетуіне оң ықпал етеді дейді мамандар. Ерекше білім беруді қажет ететін балалардың жағдайын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы біліп қайтты. Балабақшадағы мектепке дейінгі мына даярлық тобында көзі нашар көретін балалар тәрбиелады. Логопед олардың сөйлеу қабілетін ашу үшін осындай жаттығулар жасайды. Әрқайсының деңгейіне байланысты жеке-жеке жұмыс істейді. Бұл өте маңызды дейді маман. Бірінші сыныпқа баратын бұл балалардың сөйлеу қабілетін дамыту керек. Әсіресе лексикалық, грамматикалық компонентіне мән берген жөн. Бұл олардың шығарма жазып, мазмұндап айтуына оң ықпал етеді. Бұл балалар келесі жылы бірінші сыныпқа барады. Облыстағы 27 мектепте арнайы білім беруді қажет ететін балаларды қолдау кабинет ашылған. Сонымен қатар мүгедектігі бар оқушыларға сабақ беретін 5000-ға жуық мұғалім арнайы курстан өтті. Негізгі мәселе сапалы кадр даярлау. Бұл ретте қазір арнайы семинар өтіп жатыр. Астанадан келген тәжірибелі мамандар жергілікті тәрбиешілер мен мұғалімдерді оқытып, біліктілігін арттырады.
Солтүстік Қазақстан облысында 26 арнайы білім беру ұйымы бар. Ал келесі жылы Петропавлда тағы бір аутизм орталығы ашылады деп жоспарланып отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, 24 кезет. Абай облысында 9-шы сынып оқушысы ғарышқа энергия жеткізетін құрылғы жасады. Жескен кентінің тұрғыны Райля Мангелдеев инновациялық жобасы арқылы жер серіктер мен станцияларда энергиямен қамтамасыз етуді көздейді. Қазір құрылғы сынақ режимде жұмыс істеп тұр. Абай облысындағы әріптесім Рүстем Қайратұлы дарынды оқушымен жүздесіп қайтты. Нұрәлі Амангелдиевтің өнер табысы екі ғарыш кемесінен тұрады. Біреуінде лазер сәулесін жіберетін жүйе орнатылған. Лазерлік сәуле фоторезисторға түсіп, электр энергиясын өңдіреді. Қазір құрылғы сынақ режимінде жұмыс істеп тұр. Яғни онымен шағын шамды жағуға немесе ұялы телефонды қуаттауға болады. Тогда мне было лет 10, я наблюдал, как... Ол кезде менің жасым онда болатын. Ағамның шығармашылық жұмыстарына қатты қызықтым. Оның құрылғыларды қалай жасайтын үнемі бақылап отыратынмын. 3-4 жылдан кейін өзімнің жобамды жасауға кірістім. Енді оны әрі қарай дамытуды жоспарлап отырмын. Дарынды баланың ата-анасы ауылдағы мектепте мұғалім, оқушыға жетекшілік еткен анасы Наталья Любаева информатика пәнінен сабақ береді. Ұстаз баланың бойындағы қызығушылықты бірден байқаған. Мы участвовали уже. 2019 жылы Мәскеу қаласында өткен байқауға қатысты. Онда 2-ші орынды жеңіп алды. Қазылар алқасы баламның жұмысын оң бағалаған еді. Бұл оған үлкен мотивация болды деп ойлаймын. Нұрәлі Амангелдиев шығармашылық жұмысқа IT саласына бала күннен қызығады. Осыған дейін 4 жоба әзірлеген. Соның бірі сатылмайтын алпамыс деп аталады. Бұл ойын сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағытталған. Қазір оқушы жобасын барша тұрғындарға қол жетімдетуді көздеп отыр. Декабрь месяце он участвовал, Нұрәлі, в конкурсе. Биыл желтоқсан айында республикалық конкурсқа қатысып, бірінші орынды иелендік. Сатылмайтын алпамыс ойынын дамыту үшін 1 миллион грант алдық. Енді бұл бағдарламаны телефонға енгізуді көздеп отырмыз. Сонда жастар бұл ойында еш кедергісіз жүктеп алып ойнай алады. Республикалық зерттеу жобалар конкурсының облыстық кезеңі өтеді. Бұл конкурс жалпы оқушылардың зерттеу дағдыларын қалыптастыруға, шығармашылық қабілеттерін шыңдауға, сондай-ақ өздерінің ұсынған жұмыстарын ғылыми тұрғыда таныстыруға мүмкіндік береді. Жас өнертапқыш жобасын одан әрі дамытып, Байқоңырда өтетін халықаралық байқауға қатысуды жоспарлап отыр. Құрылғыға күн батареяларын қосып, оны ғарыштаған емес, жердегі тұрмыстық қажеттіліктерге қолдану жоспарда бар. Рүсем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24 кейзет, Абай облысынан. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Бүгін халықаралық ерлер күні. Қазір елде халық саны 20 миллион 223 218 адам болса, оның 9 миллион 800 мыңнан астамы ер адам, ал 10 миллион 300 мыңнан астамы әйел. Елде ерлер саны елдерден 2,2% аз. Ұлттық статистика бюросының есептеуі бойынша, елдегі ерлердің 3 миллион 200 мыңнан астамы 14 жасқа дейінгі балалар мен жасөспірімдер. 6 миллион 200 мыңнан астамы 15 пен 62 жас аралығындағы азаматтар, ал қалған 800 мыңнан астамы ер адамның жасы 63-тен жоғары. Сондай-ақ республикамыздағы ең көп ер азаматтар тұратын өңірлер Түркістан облысы мен Алматы қаласы екен. Мұндағы ерлер саны 1 миллионнан асады. Үштікті Алматы облысы түйіндеді. Онда 700 мыңнан аса ер азамат тұрады. Әлем елдерінде демографиялық тепе-теңдік әр түрлі. Кейінгі отбасын құрумен балалы болу көрсеткіші төмендеген елдер саны артқан. Бұның себебі неде, бұл жайында тілшіміз тарқатады. Жер бетінде бір қарағанда әйелдер көп сияқты дегенмен әлемде 4,10 миллиард ер адам бар. Бұл жалпы халықтың 50,28%-на тең, ал әйелдер саны 4,06 миллиард. Бұл тейсінше халықтың 49,72%-на тең. Демек әлемде ер адамдар әйелдерге қарағанда 45,125 миллионға көп. Көп елде әр 100 жаңа туған қызға 105 ұл баладан келеді. Халқы ең көп екі ел, Үндістан мен Қытайда ерлер популяциясы айтарлықтай жоғары. Дәл осы елдер әлемде ер адамдар санының таралуын анықтайды. Сондай-ақ араб елдерінде 100 әйелге 247 ерден келеді. Жартаңдау түгіл жартабу қиын болып көрінер дегенмен, парсы шығанағының ер азаматтары әлемде ең көп әйел алатындар. Ал Исландияда ерлер санының басым болғаны соншалық, үкімет елге келіп, исландиялық азаматқа тұрмысқа шыққан шетелдік қыздарға өтемақы беруге дайын.
Ерлер сан жағынан емес, еңбек нарығында да басымдыққа ие. Мәселен, ерлер мен әйелдер арасындағы жалақы алшақтығы 18,4%. Мұны сарапшылар қауіпті қызмет түрлерімен байланыстырады. Ақштың еңбек статистикасы бюросының дерегі бойынша ең қауіпті төрт кәсіп – балық аулау, ағаш кесу, тікұшақ басқару, өндірістік альпинизм сияқты қызметтерде жұмыс істейтіндердің 90%-дан астамы ерлер. Статистика бойынша 2017 жылы әлемде 4761 ер жұмыс орнында қайтыс болған. Балық аулау және аңшылық саласындағы өлім жетім деңгейі 100 мың жұмысшыға 145 өлімнен келеді. Ерлердегі жалақы мөлшерінің көп болуы осы факторлармен түсіндіріледі. Ерлердің жалақысы көп бола тұра, әйелдерге қарағанда ақшасын аз жаратады. Әйелдер аз табады, бірақ көп жұмсайды. Capital One Shopping Research статистикасы бойынша, әйелдер бүкіл әлем бойынша тұтыну тауарларына шамамен 35 триллион доллар жұмсайды. Бұл әлемдік тұтыну шығындарының 50%-на тең, ал ер адамдар алкогольді сусындар мен темекіге көп ақша жұмсайды. Қазір әлемде 206 миллион адам ащы сусынға тәуелді. Одан болатын өлім жетімнің шамамен 3/2-сі ерлер арасында. Фариза Жанғанаева, 24 кезет. Әлеметтік желіде шу болған шайын мускат қайдан шыққан, қандай өнім, бұған басқа елдер қалай қарай. Жүзім деген бұлай қарағанда біздің елде де өсіп тұр, ал шайын мускат неге қымбат? Осыны білмекке бұл өнімді өндірушілердің бірі Оңтүстік Кореяға сұрау салдық. Мәселенің аужайын сол елдегі тілшіміз Владислав Цойдан білейік. Оңтүстік Кореяда 7 жылдан бері тұрып жатқан Шынар Дауленқызы шайын мускат жүзімін үнемі сатып алады. Жерлесіміз бұл жеміс интернетте танымал болғаннан кейін ол туралы бейнероликтер түсіре бастайды. Әлеуметтік желілердегі бейне жазбаларды көрген оңтүстік кореялық фермерлер Шынарға оны Қазақстанға экспорттауға көмектесуді сұрайды. Бірақ шығындарды есептей келе оның тиімсіз екенін байқайды. Өйткені жүзім тез бұзылатын өнім болғандықтан тек әуе көлігімен тасымалдау керек. Бағасы жағынан жақсы шығып тұр, бірақ экспорт жағы өте қымбат. Өйткені пешевой продукт болғаннан кейін 3 күн, 4 күн болмайды, сразу артқан күні сразу жету керек қой. Тез жету керек қой Қазақстанға, сол үшін өте қымбат. 1 килограммы $10 деп жатыр қой. Шайын мускеттің өзінен қымбат. Фермерлердің айтуынша, шайын мускат оңтүстік Кореяға Жапониядан әкелінген, ал оны елде өсіру 7 жыл бұрын қолға алынған. Тіпті тұқымы ірі, сүйексіз жүзімге сұраныс жоғары болғаны соншалық, шаруалардың көбі алма ағаштарын кесіп, олардың орнына шайын мускат отырғызуға кіріседі. Бірақ қазір бұл жеміс Кореяда аса танымал емес. Фермер Ким Чоно биыл 20 тоннадан астам жүзім жинағанымен бағаның күрт төмендеуінен пайда көрмеген. Кореяда бұл жүзімнің құны 6 жыл бұрын өте қымбат еді. Қазір шайын мускатты өсірумен айналысатын шаруалар көп, сондықтан бағасы төмендеді. Оның үстіне шаруалар оны қымбат сату үшін жиі піспей жатып жинап алады. Мысалы, елдегі ең маңызды мереке егін жинау мейрамына байланысты фермерлер жүзімді ерте жинауға асығады. Осыдан дәмі нашарлап жүзімді жеп көрген адамдар оны қайта сатып алмайды. Шайын мускат Орталық Азия елдеріне негізінен Қытайдан экспортталады. Ал оны бұл елге 7 жыл бұрын оңтүстік кореялық шаруалар жіберген. Оңтүстік Корея кеден қызметінің мәліметінше 2017 жылы Кореядан Қытайға жүзім экспорты 100 мың ақш долларына да жетпеген. Бірақ 2018 жылы оның көлемі 8 миллион доллардан асады. Алайда былтыр тасымалданған өнім 1 миллион 380 мың долларға дейін азайды. Оған Қытайда шайын мускат өсірілетін алқаптардың 2013 жылмен салыстырғанда 60 есе ұлғаюы себеп. Дегенмен корейлік жүзім Тайвань, Гонконг және Вьетнамға әлі де көптеп экспортталады. Оңтүстік Кореяда шайын мускат жүзімнің сорты елдің 6 өңірінде өсіріледі. Бағасы жемістің сапасы мен көлеміне байланысты. Кішкентай бір жүзімнің бағасы шамамен 2000 теңге тұрады, ал сәл үлкендеулері 3500-ға дейін барып жығылады. Шайын мускаттың төмен бағасы оңтүстік кореялық фермерлер үшін тиімсіз болғанымен, жергілікті сатып алушыларға ыңғайлы. Бағасы қолжетімді өнім, адамдардың да көп сатып алатын жемісіне айналған. Бұл жүзімнің Жапон сұрпын елде жерсіндіру процесі шамамен 10 жыл бұрын басталған. Содан көптеген сынақтармен сәтсіздіктерден кейін 6-7 жыл бұрын оны жаппай өндіруге қол жеткізеді. Қазір Кореяда өндірушілер арасында үлкен бәсекелестік бар. Жеміс неғұрлым ірі болса, соғұрлым қымбат болады. Оңтүстік Корея нарығында ең танымал жеміс алма, екінші орында шайын мускат.
Ал келес айда жылыжайларда өсірлетін құлпынай үлкен сұранысқа ие болады деген болжам бар. Бірақ ол әлеуметтік желілерде жаңа трендке айналған күннің өзінде Қазақстан мен оңтүстік Корея арасы қашық болғандықтан бұл жемісті де экспорттау жергілікті шаруалар үшін тиімсіз болуы мүмкін. Владислав Цой, Ольга Лян, 24 кезет, оңтүстік Корея. Климаттың өзгеруі білім беру саласына кері әсер етіп отыр. Өткен кейінгі 2 жылда 400 миллион бала мектепке бара алмады. Тиісті мәліметті ЮНИСЕФ өкілдері жария етті. Табиғат апатынан зардап шеккен балалардың 43% күйзеліске ұшырап жатады екен. Бірақ ең сорақысы бұл проблеманы шешуге жөнді көңіл бөлінбейді. Мысалы, климаттың өзгеруімен күреске арналған ақшаның 2,5% ғана жасөспірімдер мәселесін шешуге жаратылады. Елде жылқы шаруашылығы және жемшөп өндіру ғылыми зерттеу институты ашылды. Бұл туралы жақында мемлекет басшысы үкіметке арнайы тапсырма берген болатын. Мекеме ұлттық ғылыми білім беру орталығының құрамында болады. Жаңа институт асыл тұқымды жылқы сапасын жақсартып, оны сыртқы нарыққа шығару бағытында жұмыс істейді. Алдағы 5 жылда асыл тұқымды жылқы санын 6-7% арттыру көзделіп отыр. Жергілікті Қостанай, Адай және Соғымға арналған мұғалжар, жәбе, күшім генотиптерін көбейту жұмыстары белсенді жүргізіледі. Ол үшін жылқының түрлі генетикалық топтары туралы ақпарат сақтайтын деректер қоры мен эмбриондар банкі құрылады. Сондай-ақ биелерді қолдан ұрықтандыру зертханалық пункт салу арнайы жылқы өсіру мамандарды дайындау жоспарда тұр. Бұл бағытта отандық ғалымдар шетелдік ғылыми зерттеу орталықтар университеттерімен бірлесе жұмыс істейді. Түркістан облысында 52 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Биыл игерілмей жатқан немесе заңсыз пайдаланылған ауыл шаруашылығы мақсатындағы 60 мың гектар жер учаскесін ортақ меншікке қайтару жоспарланған еді. Кей ауданда жұмыс жүйелі жүргізілмей, салдарынан жоспар толық орындалмаған. Жауаптылар бұл туралы облыс әкімдігі жиында айтты. Облыстық жер қатынастары басқармасы басшысының мәліметінше, былтырғы жылдың басында жайылым тапшылығы 2 миллион 122 мың гектар болса, биыл қайтарылған жер есебінен 608 мың гектарға дейін төмендеген. Қазіргі таңда өзекімен қайтарылған жердің көлемі 36,100, сот тәртібімен 5-3 мың гектар, иесіз мүлік ретінде есепке алынғаны 1,100 гектар, келісімшартты бұзу арқылы 9,3 мың гектар жер. Енді жекелеген аудандар бойынша Бәйдібек, Сарағаш, Түлкібас, Созақ аудандарда жылдың аяғына дейін толық жерді қайтару жұмыстарын жүргізу керек. Нақты қайтарылған жерді аудан әкімінің қаулысымен, болмаса ауыл әкімінің қаулысымен бізге бекітіп беру керек. Сонда біз есепке алып министрлікке ұсынатын боламыз. Прага төрінде қазақ және чех өнерпаздарының бірлескен концерті аншлагпен өтті. Шығармашылық кешке билеттер 2 күнде сатылып кеткен. Жергілікті өнерсүйер қауым, әсіресе қазақстандық опера әншісі Нұржамал Үсенбаева мен чехиялық баритон Филипп Банжактың дуэтін тыңдауға келген. Қазақстанның халық артисі Нұржамал Үсенбаеваны Чехия жұрты жақсы біледі. Шығармаларын сүйіп тыңдайды. Классикалық музыка ханшайымының Жофин сарайында өнер көрсетуі де сондықтан. Қазақ-чех артистерінің бірлескен бұл жобасы Қазақстан Республикасы күніне арналды. Ол Прага мэрінің жоғары патронатымен және дипломаттарымыздың қолдауымен өтті. Концертте дәстүрлі әндермен классикалық туындылар шырқалды. Солтүстік Чехия оркестрі Төлеген Мұхамеджановтың симфониялық музыкасын орындады. Кеш соңында қазақ халқының бекзат өнердегі биігі дирижерге естелік ретінде Махамбет поэмасының партитурасын сыйға тартты. Осындай кездесулер, осындай кештер ресми түрдегі жасалып жатқан шаралардан көрім сәл қымбатты болады. Нағыз жүректен жүрекке жететін шара болғаннан кейін міндетті түрде қалыптаса дар қарай. Сондықтан осында кештер көбірек болсын деп айтам. Өйткені не ғұрын адамдардың арасында татулық болса, соғұрын біз бейбітшілікті сақтап қаламыз. Үлкен сахнада әлемге әйгілі арияларды орындалды. Қазақ сопраносы чех тілінде, ал чех баритоны Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған отан әнін шырқағанда концертке жиналған қауым ұмытылмас әсерге бөленді. Бұл
знаете, музыка международная. Музыка тілі аударманы қажет етпейді. Музыкант ретінде біз үшін адамдарды өнер арқылы біріктіру үлкен бақыт. Қазақстан мен Чехияның арасында біз көп деген жобалар, ұйымдастырып жатырмыз, концерттер, чех артистеріміз келіп тұрады. Қазақстанда өз өнерін көрсетіп. Сондықтан біздің достығымыз, біздің байланысымыз өте мықты және де жалғаса береді, дамы береді деп ойлаймын. Бұл концерттің басты жұлдыздары бірлескен жобаларды бұрыннан бері жүзеге асырып келеді. Сонымен қатар Нұржамал Үсенбаева мен Филипп Панжак Еуропа өнері одағының жоғары марапатын еленген үштіктің қатарына кіреді. Олардың шығармашылықтағы достығы міне осындай халықаралық ірі жобаға ұласып жатыр. Бұл өте жақсы бастама. Адамдар арасында бейбітшілік сезімін ұялатудың маңызы өте зор. Қазақтар мен чехтер өз тілдерінде сөйлессе де, бірін-бірі жақсы түсінетіндей болып көрінеді. Бұл өте керемет. Бүгінгі шара халықтарымыз арасындағы қарым-қатынасты дамытуға үлкен үлес қосты. Музыка мен сөздің көмегімен достықты одан әрі нығайтуға болады деп ойлаймын. Концерттен керемет әсер алдым. Бір-бірімізді жақынна танудың ең тиімді жолы осындай іс-шаралар. Прага, Еуропа орталығы, мәдениеттің кіндігі. Біз енді Астана мен Алматының да мәдениеті бай қалалар екенін білдік. Маған қатты ұнады. Барлығы өте әдемі. Адам өмірінде музыка мен мәдениеттің алар орны ерекше. Маңызы зор деп ойлаймын. Екі ел әртістерінің қатысуымен өткен гала-концерт көрермендерді де бір-біріне жақындастыра түсті. Ал Қазақстан тарапы Филипп Банжакты мәдениет арқылы бейбітшілік елшісі деп тағайындауы музыкалық кештің әдемі нүктесі болды. Жұлдыз Атагелдиева, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, 24 KZ, Прага, Чехия. Америкалық бой компаниясы бір мезетте 2500 қызметкерін жұмыстан босатты. Рейтер агенттігі осылай деп хабарлады. Қысқартуға Вашингтон, Орегон, Оңтүстік Каролина және Миссури штатындағы инженер, техник, кәсіподақ ұйымның мамандары іліккен. Тіпті кей бөлімшелерде 10 адамның жетеуі жұмыстан шығарылған. Әуе компаниясының мұндай шешімге келуіне қарызының тым көбейіп кетуі себеп болған. Басшылық 17,000 жұмыс орнын, яғни қызметкерлердің 10% қысқартуды жоспарлап отыр. Ал зардап шеккен мамандарға қаңтар айына дейін жалақы сақталатынын хабарлады. Алматыда метеорит жинайтын коллекционер тұрады. Қазір Елдар Халитовтың қолында 22 тас бар. Олардың әр қайсы қайыңды ашысай деп табылған жермен аталады. Оның бұл іске қызығушылық таныта бастағанына 3 жыл ғана болған. Осы уақыт ішінде қолына түскен тастардың нақты метеорит екенін дәлелдеу жұмыстарымен айналысып келеді. Өзінің айтуынша, метеоритті жинау біраз қаржыны қажет етеді. Коллекционер сертификаты бар тастарды ғана алады. Бүгінгі дейін 22 метеорит ретті сатып алуға 7000 ақш долларын жұмсаған. Биыл Қазақстан метеориті деген атпен кітабын шығарды. Онда планетаралық кеңістіктен жерге түсетін метеорлық денелердің қалдықтары туралы қызықты деректер бар. Свой первый метеорит я получил. Менің коллекциямдағы ең алғашқы метеориттің салмағы 620 грамм. Мұны көлемді сынығы деп айтсақ та болады. Мен оны астаналық бір жігіттен қалап сатып алдым. Ол тауып алған соң тіркеген екен. Қазір бұл метеориттің негізгі бөлігі Ресейдегі мұражайда сақтаулы. Осы уақытын келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.